алғаш республика сарайында жеке кешін өткізу үшін баспанасынан бас тартты. Оған Мальдив аралдарына жолдама емес, көрермен көзайымына айналу бұйырды. Бүгінде өнер айдынында Шәмшінің ұстанымын желкен еткен әнші Нұрболат Абдуллин сенбілік серуен бағдарламасының бүгінгі қонағы. Армысыздар. Әуенгер қалып бірге ортада билейік вальс. Хор қызы секілді бейне отырсың көңілді күйде. Қолымды ұсынып саған келіңіз шақырам биге. Иығымда қолдарың сенің, қолымда нәп-нәзік белің. Қанеке фотоға сүрші бақытты сәтімді менің. Нұрболат, енді жалғыз өзің дейікші, біраз халықтың алдында есеп бердің. Біз сахнаның бергі жағынан жалт-жұлт еткен дүниені көрдік. Қанша қиындықтар, қанша ұйқысыз түндер, күлкісіз күндер өтті. Үлкен уайым мен үлкен еңбектің жемісін көрдің деп айтуға болатын шығар. Концерт өткеннен кейін енді өф деп бастан өткен қиындықтар мен қызық сәттер туралы айтып берсең. Е, енді барлығы бұл өмірде де өнерде де жүргеніміз әуелі Алланың арқасы ғой, соның бұйрығымен. Енді кез келген дүниенің өзінің қызығы мен шыжығы бар. Бұл концерт туралы айтатын болсақ, бұл сөзді естігеннен кейін көп сайттар шулап кететін шығар. Нұрболат өзінің үйге арнаған қаражатын концертіне салып жіберді деген сияқты. Шын мәнісінде Алматы қаласының орталығынан бір үш бөлмелі өзіме жеке пәтер алайын деп тұрған жерімнен осы өзінің үлкен концертіме алғашқы. Енді ол құрбан деуге де болмайды. Ол себебі тәуекел. Иә, тәуекел. Себебі мен осы қазақ өнер үшін жаратылған адаммын деп есептеймін. Өзім солай ойлаймын. Сондықтан енді пәтер де, басқа да, көлік те ешқайда қашпас, бірақ дер кезінде әннің буы басылып қалуы мүмкін. Сондықтан да қазір тай тұяғымыз кішкене қызып тұрған кезде халыққа бір өзімнің мүмкіншілігімді, өзімнің сондай бір соның ішінде жанды дауыста өзімнің біршама әнге дейін, біршама стильге дейін, жанрға дейін. Мысалы, кейбір адамдар, кейбір тыңдарман бар, көрермен бар, домбыра тартатынымды білмейді. Көбісі академиялық жағы тұрғыда ән айтатынымды білмейді көбісі. Сол жағынан енді бір шолып осы концертте шолып өттім. Сондықтан бұл мен үшін үлкен бір мүмкіншілік болды. Өзіме өзім жасаған сыйым деп ойлаймын әуелі Алла. Иә, сондықтан енді жағы бұл сұхбаттан кейін сондай біраз дүниелер шығу мүмкін, міндетті түрде. Енді айтылу керек дүние болғасын айтылып жатыр. Мен оған ешқандай қысылмаймын да, намыстанбаймын да, себебі ол өзім үшін жұмсалған. Осы өнерімнің айналымымен келген қаражат болғаннан кейін мен ешқандай бұл жерде керісінше рахаттанам. Себебі мен бұл концертті бірінші өзім, екінші халқым жасады. Себебі бұл жерде халық болмаса, халық келмесе, өнерім бағаламаса, бұндай нәрсе де болмаса. Енді өзімнің жағы Нұрболин продакшн жігіттеріне, бұл жерде қыздар жоқ енді, жігіттерге. Өңке жігіттер. Өңке жігіттер, себебі мен қыздарым менің сәл жұмыс барысындағы мінезіме сәйкес келмейтін шығар деп ойлаймын. Бірақ енді алдағы уақытта қыздар алынатын шығар. Бірақ жаңағы Темірбек, Әбілсейіт, Жасұлан деген үш жігіт бар. Осы өзім бауырларым ғой. Дұрыс, бауырлар базарына береке тарқамасын. Сол жігіттердің әйтеуір ұйымдасуымен, одан кейін ең бастысы концерттің қоюшы режиссері бар, Назгүл Карабалина деген ханым. Осы кісіге
көпшіліктің алдында рахмет айтқым келеді. Әрине. Алла разы болсын ол кісіге. Себебі осы концерттің осындай бір керемет бір сүттің бетінде қаймақтың тәттілігіндей әдемі болып шығуы сол кісінің ең бірінші. Еңбегі. Еңбегі. Нұрбулин демекші, Абдулиндердің осал жоқ деп біздер жиі айтамыз. Жаңағы тарихтан Ришат аталарымыз, бежанда Нұрлан Абдулин, одан кейін біздің Нұрболат Абдулин. Жалпы неге Нұрбулин болып жүрсің? Хэштегтерде Нұрбулин, продакшн Нұрбулин, өзі Нұрболат Абдулин. Нұрбулин мен жаңа Нұрбулин деген сол Нұрболат Абдулин екеуінің қосынысы ғой жаңа шыққаны. Одан кейін негізі бұл сондай бір хэштегтің шығуына осы 2015 жылдары болу керек. 15 жылдар. Ақыл ағаммен жақсарласам ғой жеменен. Сөйтіп бір отырыста енді кіріп келе жаттым. О, Нұрбулин деді. Қатты мән берген жоқпын бірақ. Бүйтіп естідім да, күлдім да сосын. Арғы мән бермей не қылды. Осын тағы бір жаңағыдай Нұрбулин деген негізі бір ойлап барсын негізі жақсы өзін деп айтып қалды маған. Сөйтіп Инстаграм желісі ол кезде енді қызып атқан кез, енді біздің де әйтеуір жаңағы оқырмандарымыз саны көбейіп не қылып жерлермен хэштегке қосып көріп жүрдім да қалай болады деген. Одан кейін бір екі жаңа өнердегі жігіттер Нұрбулин деп кетті. Одан кейін жаңағы концертке гастрольдік сапарлармен барған кезде Нұрбулин деген жаңағыдай хэштегпен жазумен портреттер келіп жатты, сыйлықтар келіп жатты, торттар келіп жатты тәтті. Одан кейін жаңағы үнемі қазір Сәкен ағам айтады, о Нұрбулин бауырым қалайсың деп сөйтіп жаңағы. Енді жалпы қазіргі таңда енді көбісі Нұрболат демейді негізінде. Нұрбулин болып кетті. Нұрбулин болып кетті. Себебі Нұрболат Абдулин деген қосынысы Нұрбулин болғаннан кейін ол кісілерге де сол жеңіл сияқты көрінеді. Сондықтан жанымда достарым, ағаларым, бауырларым барлығы осылай деп кетті. Қазір қаншама Нұрбулин деген фан парақшалар бар. Официальный кәдімгі өзімнің де Нұрбулин деген парақшам бар екінші. Сол енді Құдай қаласа жаңағы армандай берсең көптеген нәрселер болады деп ойлаймын. Сондықтан да бұл дүниені Құдай қаласа бір әзірше бір қазақстандық бір брендке айналдырсақ деген бір өзіміздің ойымыз бар. Енді ол қаншалықты ең бастысы ол еңбекке, тірлікке байланысты. Жаңа ақыл ағамыз деп қалдық. Бұрын мен сұхбаттасқанда ол кісі айтқан, Нұрболат Абдулинге продюсер болып жатырмын деп еді. Енді одан кейін шығармашылық байланыстарыңыз ағалы інілер ретінде жалғасуда шығар, бірақ контракт бар ма, жоқ па, болды ма, болған жоқ па? Жоқ, бізде арамызда ондай қағаз жүзінде ондай болған жоқ. Ағалық продюсер болды деп рухани демеу ма? Иә. Менің сүйгенім қайда әнімнің бейнебаянының түсірілуіне Ақтауда сол кісінің үлкен көмегі бар. Қаражат жағынан да. Себебі ол кісі өзі жекеше өзі қолда. Себебі сол уақытта бір сүйгеннің қайдағы сол бейнебаян жетіспей тұрған кез бар. Өзі бейнебаян түсіретін менде ондай бір қатты қаражат болған жоқ. Тапқан табыстың бәрін әнге салып жатқан кез бар. Сонымен сол кісі бейнебаян түсіріп қолдау көрсеткен болатын. Енді жаңағы аш күнінде жүрген құйғанды тоқ күнінде ұмытпа деген қазақта сөз бар. Кез келген өнерде жүрген үлкені бар, кішісі бар, өнерге де қатысы жоқ қаншама кісілердің, ағапкелеріміздің, бауырларымыз, достарымыздың бір титтей жақсылығы болып жатса, болған жағдайда оны ұмытуға хақым жоқ деп ойлаймын. Сондықтан енді адамдықтан аттамай аман жүрсек болар. Тамаша, керемет. Иә, енді жаңа сүйгенің қайда деп қалдық. Алғашқы қолтаңбасы Нұрболаттың деп айтайын десек, соңғы әндер одан да басып озып келе жатыр. Шығармашылық шабыт еселеніп жатыр. Жалпы мынау соңғы вальс деген әннің өзі бүгінгі заманның серенадасы секілді. Бүгінгінің жігіттері романтик болып көрінуден қорқады. Ал сен неге қорықпайсың? Мен қорықпайсың дейсің бе? Иә. Кейінгі сұрақ, сен қорқақсыңға бағытталады алдын ала.
кіріспе бөлім деп па? Енді мен неден қорықпаймын? Мен тәуекелден қорықпаймын. Бір нәрсені бастаудан қорықпаймын. Мен ойлаймын. Соны жасаймын. Себебі сол ойлағаныңды, соған бір соның сәттілігін, бұл жолын болмаса, соның сигналын беретін ол жоғарыдан ғана күш бар, басқа білмеймін, оны адам шеше алады. Сол шешетін адамға да сигнал беретін, белгі беретін ол жоғарыдағы күш бәрібір. Оның бәрін соны әкеліп бүйтіп қойып қояды. Соны сондықтан мен қолдан келгенше бұл өмірде қазіргі заманның өзінде тәуекелшіл болу керек деп ойлаймын. Кезінде батырларымыз тәуекелдіктің жаңағы өзіне бір сенімділіктің арқасында жауға шауып жаңағыдай қалмақтың болмаса басқа жоңғардың мен деген батырларымен шығып мысалы Сабалақтың, Абылай ханның мысалы қаншама батырларымыздың аты шықты ғой кезінде. Иә. Сол сияқты ол кісілерде де бір тәуекелді болды. Ол кісілер үшін ар жағынан қорыққан шығар деп ойлаймын. Сескеніп қалай болады, бірақ ел тұр, жер тұр. Одан кейін өзінің шайқа салатынына, өзінің сондай төре салатынына, қылыштала салатынына, өзінің сенімді болғаннан кейін сол сенімін тәуекелге қосып, сондай батырлыққа барды деп ойлаймын. Ал енді бұл өнерде жүргеннің өзі ол бір әнді жазып, оны бір жаса, оның ол да бір батырлыққа пара-пар деп ойлаймын. Себебі ол жерде тыңдарманның қамы, елдің қамы, халықтың көңіл күйінің қамы. Сондықтан да тек қана ән үшін емес, жалпы өнерде де, өмірде де жалпы тәуекелшілмін. Тәуекелден қорықпаймын мен деп айта аламын. Қалған енді неден қорқу керек? Енді Алладан қорқатынымыз ақиқат. Әрине. Өлімнен қорқатынымыз. Бірақ енді адамнан қорқам деп айта алмаймын, адамды сыйлаймын. Тамаша. Сыйластықтың сыйсыз болып кетуінен қорқамын. Соны құрт бір ол кішкентай бір көзге көрінбейтін бір. Иә, болмашы дүниеден көңіл қалады. Кішкентай дүние ғой, болма. Сол бір сынып кетсе, содан қорқамын, сындырып алмасам екен деген сияқты. Ал бүгінгі заманның қорқақтары деп кімдерді айтар едіңіз? Ән барысында жаңа сезімін жеткізе алмайтын қорқақтар туралы айтылады. Бүгінгі заманның қорқақтары деп мен білмеймін. Ол намысына, болмысына, соның дүниесіне қарсы бір нәрсе айтатын адамдардың қатарында емес. Жалпы мынау қорқақ дейтін деген сияқты. Енді атын атамағанмен іс-әрекетіне мүмкін баға бере алатын шығарсыз қоғамның бір мүшесі ретінде. Мысалы айтқан сөзіне жауап бере алмайтын адам, тасада басқан кім айтып, елдің алдында басқан кім айтатын адам деген сияқты. Енді оларды қалай деуге болады, оны білмеймін. Енді бір қаттырақ келіп айтсаң, ренжіп қалады. Иә, ол енді жаңағы басынан сөз асырмайтын деп жаңағы бір Бекболат Тілеухан ағамыздың сөзі бар ғой, бетпақтық деп атайды деген сияқты. Бұларды енді бейшара деп айтатын шығар, мүмкін. Иә, мүмкін. Енді бұл енді бейшара деген сөз бір жағыңнан келіп, бір сол ісіңе салып қалғанмен бірдей шығар, сол сөз сол жаңағы соққымен пара-пар шығар деп ойлаймын. Сондықтан да сондайларды осы бейшара деген сөзбен ұрдым деп айта аламын осы жерде. Мен әнге келетін болсам, сен қорқақсың деген ол жаңағы тек қана ол бір қызға ғана айтылған, бір ғана қызға, оны өзім біледі, оны ақын біледі. Сондықтан әркім өзінше қабылдайды. Жақсы, ол қызды кім деп сұрамай ақ қояйық, ешкімнің жүрегіне үңілгім келіп отырған жоқ. Біздің жаңағы ол әнді әлгі түпнұсқасында Сердар Ортачтың орындағанын айтпай ақ қояйықшы, біз Нұрболат орындағаннан кейін тани бастадық ол әнді. Салтанатты жиындарда көп сұранысқа ие. Былтырлап тілі шығып келе жатқан бала да сен қорқақсың деп әндетіп жүр. Ырғат тілі келмесе де тырысып жүргендерді көріп жүрміз. Жалпы репертуар таңдарда Нұрболатқа ұқсай ма әуелеп жүрген әндер, репертуардағы әндер? Мысалы әндерге қарасақ, кейде романтик, кейде батыл, өжет сияқты. Өмірде қандай Нұрболаттың ән қоржыны ішкі әлемінің бет-бейнесі деп айта аламыз ба? Енді
70-ге тарта әнім бар ғой. Бірақ оның 80 да тіпті 90 пайызы халықтың игілігі үшін, жас буын үшін. Жаңағы мысалы шыны керек вальсты мен іздеген себебім. Қазіргі таңда Шәмшінің әндері ғана орындалады. Мысалы, қазіргі таңда бір современный бір вальс жоқ. Соны бір аңсап жүрген менің әке-шешем бар. Сол кісілердің замандастары бар. 40 плюс жоғары. Сол кісілерге бір сол кісілер енді бір андай тез биден шаршаған шығар. Мүмкін осылай бір жаңағы осындай бір ән беріп көрсем қалай болады деген сияқты бір ой болды. Одан кейін тақырыбын қойған өзім негізі. Бірінші тақырыбын қойғанмын вальс деп. Сөйтіп бұл енді жаңағы ән қалай шықты деуге болады. Мен Қазалда гастрольде жүрмін жаңағы ән сапарда. Қазалдан шығамын, мына жақтан Аралдан шығады композитор. Екеуміз енді арасы бір әрекетсіз бір сағатқа жете ме жетпей ме. Сөйтіп межелеген уақытқа келіп тоқтадық. Тоқтаған жақындаған кезде жаңбыр құйды кәдімгі. Жаңбыр деген сұмдық болады. Сөйтіп енді Діншора жаңағы аты мен фамилиясы. Шымберген ағамыздың ауылдасы жаңағы інісі шәкірт десек те болады. Сөйтіп келді. Нұрлат мынандай ән шығып жатыр деді. Жаңағы аккордеон алдыдағы. Жаңбыр себіліп тұр. Мен записті былай басып тұрмын. Записке басып алып отырмын. Себіп басып алдым. Болды кетті. Аман жұртта көрсеміз кетіп қалды. Сол әнді бір айдан кейін қателеспесем әніммен бейнебаянымен шығарды. Енді ана жігіт енді оған дейін оны бірең сараңға ән шығарып жүрген жігіт қой. Ол қазір де сондай жігіт. Енді өзі сондай жаңағыдай әннің сөйтіп шығып кеткеніне, сөйтіп нағып кеткеніне өзі бір таңғалып қалды. Бірақ ол кісіге айтқан мен. Шымберген аға мен бірге жүрген кезде көріп жүрмін. Ән шығаратынын білем, сол айтқан. Бір вальс стилінде әндер болса көшті. Сол мына бірде кеп қалып тұрды кәдімгідей. Сәті болды. Ол жақ Оразбек Кенбаев деген ақын жігіт кезі ондап сөзін беріп жатқанда айттым. Адам жігіт ең бірінші қызбен билейді ғой деймін де. Иә. Сол сәтті бейнелеп берші маған. Алғашқы би. Ең бірінші би. Ол қай класс болсын, ол студент кезі шығар, білмеймін. Осы қазіргі тілмен жазып берші маған да. Енді міне саған өтірік маған шын, төбімде Құдай дегенде. Бір 20 минутқа жетер-жетпестен сөзін лақтырып жіберді. Мәссаған. Жетер-жетпестен сөзін лақтырып жіберді. Ертесі күні барып, Қуаныш Құрманбаев деген әрлеуші жігітке барып, бәрін дауысын түсіріп, бір сондай сәтті әндер болады. Бір моментте бір шығып сондай бір клипінің өзінде біз ойладық әрине. Бірақ жас болғаннан кейін жаңағыдай бір ол клипке де бір аса бір қатты қаражат кеткен ештеңе жоқ. Әйтеуір кез келген каналдан жүрсің, көз алдында жүрсің деп сол жаңағы сондай бір ниетпен жасаған дүниеміз. Енді Аллаға шүкір қазіргі таңда ол сұранысқа ие. Үлкен жаңағы аға әпкелеріміздің мерейтойларында бой көрсетіп жүрміз қазір. Иә. Үйлену той емес қазір. Мерейтой. Мерейтой. Кәдімгі бір 60 жасы, 70 жасы, 80 жасы. Алтын той, күміс той. Иә, алтын той, күміс той деген сияқты. Сол осы вальс арқылы сондай бір кішкентай де болса да ән арқылы бір сый құрметке ие болып жатырмыз. Тамаша. Құдай қаласа қазір енді 4-5 бір вальс жанрында, стилінде әндер бар. Құдай қаласа жарыққа шығады. Мен енді сол Шәмші атамыздың бір жолын қуғандай болайыншы деген ниетім. Иә. Сол кісі мысалы Шәмші атамыздың қай әнін алып қараса да хит қой бәрі. Барлығы вальс бірақ.
барлығы дерлік вальс, бірақ бәрі хит. Соны мен де сондай баяғы Шамшатамыздың әндерін бір қарай жаңғыртқан сияқты болайыншы. Тамаша. Деген ойым. Өте жақсы ұстаным. Жаңағы сырға тағып Корейдің кей-попына еліктеп жүрмегендеріңізге шүкір деп қуанамыз. Еліктеушілік жаңағы надандықтың нәрестесі депті бір ойшыл. Еліктемей, одан да өзіміздің ұлы тұлғаларымыз қаншама еліктеуге болатын, бой түзейтін соларға қарап, иә. Енді мына домбыра алып келіңіз деп өтіндік. Мына домбыраның түр сипаты да кәдімгіден өзгеше. Өзім ұқсайды. Нұрболатты бүгін домбырамен көріп көрермен тағы да таңырқасын, бір ән шашу сұрайық табиғат аясында. Жақсы. Тағы. Ақыннан ба, әншіден ба, хал сүрем, ән сүре дейтін ба. Өзінің репертуарындағы әндердің біразын біледі ғой. Естіп жүр, көріп жүр, бірақ мен өзіме бір ұнайтын әндердің біреуін айтып бергім деп тұр. Кешкен махаббат деген ән бар. Шымбіргін Сүйменов ағамыздың әнімен сөзіне жазылған. Сол кісінің жаңағы 40-тан 40-қа келгенде бір сондай бір шабыттанып шығарған әні. Өз айтып қойды, 40-қа келіп 40-қа келіп 40 шығарды дейді. Жаңағыдай. Сөйтіп жаңағы осы әнді өзі кісінің ең алғашқы шығарылым кезінде мен болған тұғынмын осы әнді. Сөйтіп бұл кісі әнді Заттыбек Көппосын ағамызға жаңа еншілеп берді. Бірақ мен қимай қарап тұрдым. Бірақ мен айтқым келіп жүргім. Бірақ енді осы жерде енді Заттыбек ағамнан кейін мен осы жерде бір өзімнің тыңдармандарым үшін, көрермендерім үшін орындап бергім келіп тұр. Жадырап жайнаған, жарқырап айналаң, арайын төккен аймедің, сол айдың жарығау, жарқ еткен жаныма, мен бойдақ кезде қайдедің, гүл көктембедің, кірлетпе мені, көңіл тереземнің айнері. Жайнаған гүлмедің, жүргенің күлген, әдем ау көйлегіңдегі ілген. Аймедің, күнбедің, әнбедің, жырмедің, неге теңерімдай білмедің. Мөлдіреп көздерің, сөзіне өзгенің, түспесін жаным еңсеңіз. Шекермен бал шығар, сенен дайан шығар, ол қызды живой көрсеңіз. Қайта бермейді, қайта келмейді, қайран 25-18. Жайнаған гүлменің, жүргенің күлгенің, әдем ау көйлегіңдегі ілгегің. Аймедің, күнбедің, әнбедің, жүрмедің, неге теңерімдай білмедің. Аймедің, күнбедің, әнбедің, жүрмедің, неге теңерімдай білмедің. Бай шіркін, керемет, қандай әдемі ән. Шымберген ағамыздың мерейін тасытып, осындай әдемі әндерін елге жеткізіп жүре беріңіздер. Енді әншілердің арасында бәсекелестік бар ма деген сұрақ жауыр болды, оны білеміз. Енді әншілердің арасында, әртістердің арасындағы интрига туралы сұрайыншы, соңғы бір посттарыңыз жайында. Мадинамен жанарлар түйіскен, бір алманы бөліп жеген суреттер желіні шулатты. Бұл қаншалықты керек болды? Енді жалпы мына өнер адамына образ деген өте қажет нәрсе. Бірақ енді халық оны өздігінше, өзінің ой өрісін жеткенше түсініп алады. Себебі оны түсіну үшін сол өнер адамның көз қарасымен қарау керек. Болмаса өнер адам болу керек. Мысалы, оны сіз жақсы түсінесіз. Әртіс көлікпен жүрген кезде барып, өзіңізше бір образ жасап, суретке түсіп, ел қалай қабылдайды екен деген сияқты. Сондай бір оймен қызық. Образ, оны бір
ол жерде бір бір махаббаттасып қалған ештеңе жоқ қой. Себебі суреттер сөйлейді деген әңгіме бар. Сондықтан ол жерде сурет тек қана образбен сөйлеп тұр да. Енді еңбекқорлардың қатарынан көріп жүрміз. Не деуші тәрігі, жалқауды жаратқанда жақтыртпайды деп еді. Мотивация, енді муза туралы сұрамай-ақ қояйыншы, мотивацияңыз жайында айтып берсеңіз. Жалпы шабыттандыратын, алға талпындыратын, бір туындыны екінші туындыға ұқсатпай шығаруда, ойлауда негізгі бір күш, екпін. Әу бастан мен бір стильде қалыптасам деп ондай жоспарымда болмаған, қоймаған да. Қандай стиль жаныма қалап тұрмын, соны айтқым келіп тұр, соны айтамын. Мына стильде ойбай тек мына костюммен, мынаумен ғана деген жоқ. Мен образды жақсы көремін. Бір кейде сол образбен бір өмір сүріп көргенді жақсы көремін. Бірақ ол менің болмысым емес. Ертең Құдай қаласа, алдағы уақытта бір-екі бейнебаяндар шығайын деп жатыр. Әзірше. Сол жерде елдің көзіне жақсы көрінетінде, сәл мүмкін оғаштау көрінетінде дүниелер болуы мүмкін. Мен сол образбен сол моментте бір сол сәтте өмір сүріп көрдім. Қалай болады? Енді сол өмір сүрген сәтті халық та көріп көрсін, ол кісілер де өмір сүріп көрсінші сонымен. Қалай болады екен? Не деген жұмбақ? Өнер адамы мен ойлаймын. Әрине, біз халықтың айнасымыз. Образ дегенді ұмытпау керек деп ойлаймын. Себебі мен қазір анау бас алдыңғы әңгімеге қайтып ораламын ғой. Бірақ жаңағы осы жалғастырып кетейін. Образ дегенде мысалы мен Шалғайдағы оқиға деген кинода жақсы рөлді ойнадым. Ол кезде бәрі жақсы көрді. Одан көзайымға келіп Сұлтанның рөлін ойнадым, бәрін қырдым, жойдым. Жек көріп кетті. Мен жек көріп кетті. Иә, халық бала сияқты жаңағыдай. Көрген дүниесіне сеніп қалады. Көрген дүниесіне әсер алады. Одан кейін тәттіні көп берсең баланың тілі ұлып кетеді деген сияқты, бұл кісілерге де аз-аздан жайлап беріп отыру керек. Сол сияқты менің де жаңағы бейнебаяндарымда кейде бір сынға қалып жатады, кейде бір әңгіме болып жатады. Мына халық менің тыңдармандарым, енді қосылатын көрермендерім түсінсе екен. Өнер адамына образ өте қажет. Біз шал боламыз. Мен келе бір клипімде мүмкін кембір болатын шығар. Иә, мысалы, мен нашақордың рөлінде ойнайтын шығармын. Мен мүмкін қызғұмардың рөлінде ойнайтын шығармын. Мен мүмкін басқаның, мен мүмкін мен кюпоп стилінде де шығатын шығармын. Мысалы, жоқ, жалпы қорықпаймыз, ол образ. Ол солай түсіну керек. Сол сияқты. Жаңағы мотивация деген әңгімені айтып кеттім. Жалпы мотивацияны адам кез келген нәрседен алуға болатын сияқты. Өмірдегі, көшедегі тіршілікте жүрген адамдар, олар не істеп жатыр, не істеп жүр, мынау неге жүріп барады, мен неге неғып жүрмеймін? Мысалы машина кетіп барады, керемет машина кетіп барады, анау машина мен алып, мен неге мінбеймін? Ол үшін не істеу керек, ол үшін еңбек ету керек. Онда қайда бару керек, оны не істеу керек, қаяқтан бастау керек, кіріспесі қаяқта, есігі қаяқта деген сияқты. Сондықтан да мысалы мен сияқты жігіт кетіп бара жатыр, керемет киініп алған, мен неге киінбеймін бұл сияқты? Ол үшін неге қаражат керек, оны қайдан табамыз деген сияқты. Сол сияқты бұл жерде нәрселер, мына жігіт мә керемет сөйлейді екен, мынау ақындығы керемет екен, мынау деген керемет кітап оқиды, мен неге оқымаймын? Қолымнан келеді ғой деген сияқты. Қолымнан келеді ғой, екі көзім бар, ойым бар, түсіне аламын. Давай, кеттік. Мынау керемет домбыра тартады екен, анау ойнайды екен, мынау. Сондықтан ол мысалы өз басым сондай адамдардың санатындамын деп айта аламын. Кішкентай нәрседен жыбырлаған құмырсқадан да мотивация алуға болады. Үздіксіз еңбек етеді. Соны іздегім келеді. Иә. Сондықтан мен көбінесе өзім жаңағы вдохновение дейді ма, шабыттану, сондай бір мотивацияны табиғат аясында жиірек қолданамын. Сол үшін осында шақырдық деп. Сол үшін осында бір керемет әңгіме болып жатыр. Тауда, өзен жағасы, бұлақтың, өзіммен өзім отырғанды, өзіммен өзім отырып, соның ішінде түріктің шайын ішкен жақсы көремін. Неге қазақтың емес? Жоқ, қазақтың шайын өзім анаммен отырған жақсы. Шіркін-ай, иә.
Оксының самаурында қайнаған шайы. Түріктің де, басқаның да, ташкентский шайың да болып. Жүде қасында қалып қойды. Иә, иә. Себебі біз анам екеуміз отырып, әкемен көп шайға жоқ. Әңгімеге де жоқ оксы. Тыңдап отырмаса. Сөйтіп жаңағы әңгіме айтып отырып, екі самаурын шайды бітіп кеттіміз. Шіркін-ай. Сондықтан да, енді одан кейін ұнайтын шайлардың қатарында түріктің шайы. Анау шынысы ұнайтын ба? Ұстауған қайлы, сонымен бір ішкен. Бірақ сол түріктің шайы кесеге құйып ішетін болсаң, дәмсіз бе бір түрлі. Бірақ анаумен ішкен бір керемет болып тұрады да, сол сияқты ғой. Енді мынау жұлдызды жекпе-жек қалың көрерменге жол табуға өте бір себепші болған сияқты. Кәдімгідей жақтасып, бәрі адвокат болды ғой сол жобадан кейін, өзің де білетін шығарсың. Өзің қалай қабылдадың сол сәттерде, кейін бір көңіл құлазып қалған, әлде жоқ, бұл бәрінің бастамасы, әлде Нұрболаттың кім екенін көресіздер деген сияқты қамшылау болды ма? Енді ол жерде бір шыны керек, мен басталған уақытында ешқандай бір менде қысылыс, жалпы мен сайысқа барған кезде ондай қысылыс болмайтын, менде болмаған да. Арасында болады ғой, қобалжу. Барын ойнап күліп айттым, өткіз жіберді, тағы өткіз жіберді. Өтіп келе жатырмын, айтып өтіп келе жатырмын. Солай демек жақсы айтып жатқан шығар деп жатырмын ғой енді. Иә. Одан кейін кәдімгі жаңағыдай жартылай финал жақындап болған, кәдімгідей сайыс болып отыр анарада. Дауыс беріліп жатыр, ойбай халық қырғын, ютубты ашып қалсаң, Қайрат бірдеңе, Нұрболат, Мархаба, Дастан, бәрін бір бірімен жарыстырып, салыстырып қойған. Енді қалай айтсақ болады, кейбір адамның айтақ деген кезде, айтақ деген білесің ғой, итті жаңағы қос-қостап жүрудеге жаны кіреді да, ондай адамдар бар арасында. Сол сияқты соларға да еріп кетіп жатқандар бар. Енді қалай айтсам болады, бұл мен үшін бір қалай айтсам, елдің жалпы халықтың мені бір қырымнан тануы деп есептеймін. Тағы да бір таныды. Сол жерде көріп отырған қаншама ағасыпкелеріміз менімен толыққанды танысып, мен өзім қазіргі таңда қатты араласып, кәдімгі жақсы араласып, Тоқтар Серіков ағамызбен сол жобада кәдімгідей арнайы сол сайыстарда көптеген ұсыныстар болып жатты. Сондай қолдаулар, Инстаграм желісі деген енді сұмдық, қаралым деген енді адамдардың жазылуы, кәдімгідей мына оқырман санының өсуі деген керемет болып отыр. Сондай бір өсім берді, сондай бір алға жылжу берді, бір баспалдаққа көтерілулер берді. Ал енді жүлдеге келетін болсақ, бір ауыз сөзбен Қайрат лайықты оған. Халықтың дауысы болсын, ол жерде сол жерде тұрған халықтың дауысы болсын, әділқазылар болсын. Ол жерде Қайрат жеңетін біліп тұрған шығарсың ол кезде. Мындай жоқ, біліп тұрғанда мен сол әнді ол жерде мен абыройым ән айтып шығуым бұл сол айтқан әнімді әрбір нотасын, әрбір әріпін халыққа жеткізу, ол менің өзімнің әншілік орындаушылық мақсатым болды ол жерде. Ол жерде одан кейін ол орын басқа бір нәрсенің бұйыруы сәттілікке байланысты. Қазақта сөз бар, жігіттің тағымен таласың да бағымен таласың алмайсың. Бұл жерде Қайраттың өзінің бағы озды, сәттілігі болды. Қайраттың асығы алшысынан түсті. Міне. Бірақ сондай 10 жылдық, 10 жылдан енді асып бара жатыр ғой, стажы бар әншімен, еңбегі бар әншімен. Енді 3-4 жыл болған менің арасында айырмашылық жермен көп. Бірақ сол Қайратпен пара-пар бір сахнада сондай бір хитменмен, мега жұлдыз ғой біздің өзіміздің маңдайымызға біткен. Онымен мақтануымыз керек деп ойлаймын. Сол Қайратпен екеуміз тіпті замандаспыз, екеуміз қатарласпыз да мысалы. Қараса, арамыз бір ақ жас қана. Сондай бір деңгейге, сол Қайратпен бірге, сол сахнада, сонымен бірге халықтың ажатажына түсіп қалып жатқанымызға, түсіп қалғаныма мысалы. Бір жағынан өзімді бір қуанышты сезінемін. Себебі Қайраттың тыңдармандары, Қайраттың көрермендері мені танымайтын. Олар Қайрат арқылы мені таныды. Дұрыс па? Иә. Бірақ мені тыңдайтындар бәрібір Қайрат тыңдармандары ғой, себебі
Қайрат себебі маған дейін шыққан әнші. Оны алдыңғы менен жас болсын, менен кіші болсын, менен еңбек жолында, өнер жолында үлкен жаңа өнер адамын құрметтеу, оны сыйлау. Мен өзімнің бір міндетім адамдық бір өнер адам ретіндегі бір сыйластығым, борышым деп атайым. Сондықтан да Қайраттың ол жерге 100% мен 200% сол жерде тұруы, оны алуы лайықты деп ойлаймын. Ал енді Мальдив аралдарын келетін болса, оны сатып алу, оны барып білу, ол мен қазіргі таңда мүмкін 2-3 жыл бұрын сәл қиындау болатын шығар. Қазіргі таңда Аллаға шүкір Мальдив аралына 3-4 рет қатарынан барып білуге шамам жетеді. Ол мен үшін арман емес. Кейдегі сұрақтарыңызға нақты жауап алған шығарсыздар көрермен. Енді Нұрболаттың ақ тілегімен сұхбатымызды тәмамдайық. О, маралдым, маралдым. Енді қазақ қазаққа ғана керек дегендей, халық маған, менің көрермендерім, тыңдармандарым болмаса, мені тыңдамайтындар болса, көрмейтіндер болса, олар қандай пікір жазса да, бірақ ол кісілер маған керек. Себебі олар қазақтар. Аңсап күтетін айымыз бір жылда 30 күн бізге Аллах тағала сауап жинаңдар, бір біріңмен сыйласыңдар, бір біріңді кешіріңдер деп келіп жеткен осы ораза Рамазан айы барша мұсылман қауымға құтты болсын, саған да құтты болсын. Тек осы айда құлшылығымыз көп болсын, молынан болсын, тілеген тілектеріміз, дұғаларымыз қайтарылмайтын ай. Жаман ойда жүрген адамдар болса, жақсы ойға келсін деген білет. Тек жақсылық жасап жарысайық деген қазақта бір әдемі сөз бар ғой. Тек бір біріміздерге жақсылық жасап жарысайық. Ата-анамыз аман болсын, еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Осындай мүмкіншілік жасап, осындай бір керемет тілекті, сұхбатты беруге мүмкіншілік жасап отқан әуелі Алла, одан кейін саған көп рахмет, Маралжан. Алла разы болсын, көп рахмет, сенің де жұмысың ары қарай жемісті болсын. Қазақ ел аман болсын. Біз қазақ көбею керекпіз, сондықтан осы айда қазақтың көбеюі туралы үлкен дұғалар, тілектер жасайық. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Тағы да айналып келгенше аман болыңыздар. Айлы түннің жарығымен.